Екінші дүниежүзілік соғыста Жапон басқыншылары Қытайды жаулап алды. Кейін соғыста жапондар жеңілді. Қытай ұлтшылдары осы кезде мынандай әңгіме айтып жүр. Егер жапондар жеңілмей Қытайды жаулап тұра бергенде, Жапон ұлты керісінше жойылып Қытай болып кетер еді деп айтады. Бұл сөздің жаны бар. Тарихтан бері Қытайды жаулап алған Моңғол да, түркі халқы да, кешегі Шүршіт те Қытайды жаулап алып отырып Қытай болып кетті. Ал Қытай халқы өзі жаулап алған Жуан, Хмон тағы басқа мың сан халықты қырып, жойып, ассимиляциялап Қытай қылып жіберді. Қытайдың қауіпті екендігін, Қытайды жете түсінетін біз анық білеміз. Ал Тоқаев Қарақытайды қазақ жеріне визасыз қаптатып отыр. Бұл қазақ халқына жасалған тарихтан бергі мың сан зұлымдықтан миллион есе өтіп кететін зұлымдық. Ол бізді ұлт ретінде жойып жіберетін зұлымдық. Оян қазақ, ойлан қазақ, Қарақытайға тосқауыл қой.